армысыздар, жетсу арнасында қортынды жаңалықтар студияда Аяумсын Сызбаева, Сурдаудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Атамекенге оралған қандастар назарына, азаматы қалып үлгірмегендер үшін оралман мәртебесін алу мерзімі жыл соңына дейін ұзартылды. 1 сәуірден бастап көппалалы отбасыларға атаулы әлеуметтік көмек беріле бастайды. Кеген ауданы бойынша 230-дан аса жанұяға жәрдемақы жаңа жүйе бойынша төленбек. Сарқан ауданына қарасты Көктерек ауылында бокстан жасөспірімдер арасында халықаралық жарыс басталды. Байрақты бәсекеде 150 балғын боксшы күш сынасады. Кеше кешкілік облыс әкімі Амандық Баталов Талдықорғанда галстуксыз кездесу өткізді. Еш хаттамасыз еркін форматтағы шарада кәсіпкерлер палатасының өңірлік кеңесі өкілдерімен саланың бүгіні мен болашағы жайлы талқыласты. Амандық Абасұлы аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуында бизнес қауымдастықтың зор үлесі барын атап өтті. Мәселен, 2018 жылдың қорытындысы бойынша өнеркәсіп өндірісінің үлесі 884 миллиард теңгеге жеткен. Шағын және орта бизнесте қарқынды дамып келеді. Бұл үлкен жетістік деп атап өтті, алдағы мақсаттар мен міндеттер қол байлау тұстар туралы баяндады. Тоқетері бұйыл билік пен бизнестің түпкі ойы бір. Ел экономикасын нығайту, ел игілігін арттыру, кездесуде қос тарап меже мен мерзім белгіледі. Тілек пен білек тоғыстырар тұстар айқындалды, өзара сағат теңестірді. Жалпы енді республикалық деңгейде айтатын болса, қазіргі таңда осы облыстар арасында осы кәсіпкерліктің жаңағы жалпы саны бойынша біздің енді облысымыз алғыда тұр. Қазіргі таңда облысымызда іске асырып жатқан кәсіпкерлердің саны 115 мыңнан асып отыр. Бұл жаңағы шағын және орта кәсіпкерлікте қазіргі таңда 235 мыңнан астам адам жұмыс істеп жатыр. Сондықтан да енді экономикалық тұрғыдан қарасақ осы шағын және орта бизнестің жаңағы осы республикамыздың дамуына тигізіп жатқан үлесі қазіргі таңда 40%-дан асып отыр. Шеттен көшіп келген қандастар қаперіне. Қазақстанда азаматтық алып үлгермегендер үшін оралман мәртебесі ұзартылды. Енді азаматтық алуға бірде-бір қажетті оралман куәлігін жоғалтып алған немесе мерзімін өткізіп алғандар құжатты қайта қалпына келтіре алады. Елбасы 16 наурызда арнайы жарлық шығарып, оралман мәртебесін жеңілдетілген тәртіппен 2019 жылдың 31 желтоқсанына дейін ұзарту туралы шешім қабылдады. Бұл атамекенге оралған ағайындар үшін күтпеген тосын жаңалық болды. Шынымен бұл жаңалық қандастарды қатты қуантты. Сол төбесі көкке жеткенде шаттанған жандардың бірі Мәригүл Жұмабай. Ол 2016 жылы Қытайдың іле аймағы Нұлқы ауданынан көшіп келген. Сол жылы оралман куәлікті қолына алып, азаматтық алуға қарекет етіп жүргенінде құжаттың мерзімі бітіп кеткен. Содан бері басы қатып жүрген жан оралман мәртебесін ұзартудың арқасында Қазақстан азаматтығына оңай қол жеткізейін деп тұр. Бір қайғыр уайымдап жүрген болатынмын, енді бұны не істеймін деп оралман куәлігім өтіп кетті 2016 жылы. Сонымен енді бір жақсы бір міне бір жақсы саясат шығыпты, азаматқа қабылдайды деп. Сонымен бүгін қуана жетіп келдім бұны. Оралман куәлігімді ұзартып беретін болды азаматтық. Алатын болды, мың алғыс. Оралман мәртебесін алғандар Қазақстан азаматтығын жеңілдетілген тәртіппен алуына құқығы бар. Қалған шетелдіктер болса, осы елде кемінде 5 жыл тұру керек. Ал оралман мәртебесіне ие болғандарға мынадай көк түсті куәлік беріледі. Бұл азаматтық алу кезінде сұралатын бірден бір құжат. Кейбір бауырларымыз осы куәліктің қолдану мерзімін өткізіп, немесе жоғалтып алады. Содан барып, азаматтық арман болып қалады. Алматы облыстық полиция департаменті көші-қон басқармасының бастығы Ержан Алтаев өңірде мұндай жағдайда жүрген қандастардың аз емес екенін жеткізді. Проблемамен жүрген азаматтардың саны соңғы тізімде 400 бен 500-дің арасында сондай көлемде қазір сондай азаматтар аламай жүрген азаматтар. Енді олардың саны тағы да жоғары болуы мүмкін, өйткені басқа облыстан сондай оралман мәртебесін алып біздің Алматы облысына көшіп келіп тұрақтанып сол азаматтар біздің облысқа жүгінсе, біз оларды қабылдауымыз тиіс. Сол себептен олардың саны мүмкін тағы да көбеюі мүмкін. Елбасының 16 наурызда шығарған жарлығы оралмандар мәселесін оңтайлы шешуге үлкен ықпал жасамақ. Азаматтық алмағандар үшін жыл соңына дейін тағы уақыт берілді, бірақ арқаны кеңге салып жүруге болмайды. Облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының көші-қон бөліміне жүгіну керек. Қолыңызда этникалық қазақ екеніңізді дәлелдейтін құжат болса жеткілікті. Талдықорған қаласы Қабанбай Батыр 26 ғимаратының
4-ші қабатының номер 411 кабинетке келіп, өтініш берулеріңіз қажет. Ол өтініш бергеннен кейін сіздердің қолыңызға шешім беріледі, сіздің оралман мәртебесі ұзартылды деген. Ол 5 жұмыс күннің ішінде жасалады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің хабарлауынша 1991 жылдан бастап 303 мың отбасы немесе 1 миллион 40 мың этникалық қазақ тарихи отанына оралған, әрі оралман мәртебесін алыпты. Бұл ел халқының 6% екен. Мұхит Тоқтасын, Абзал Мүсіп, Жетісу, Талдықорған. Кеген ауданында 230-дан аса көп балалы және көмекке мұқтаж отбасы бар. 1 сәуірден бастап олардың барлығына дерлік әлеуметтік қамқорлық бағдарламасы аясында арнаулы көмек берілетін болады. Яғни ауданда 1000-ға тарта жанға жаңа жүйе бойынша жәрдемақы төленбек. Әлеуметтік қамқорлық бағдарламасы көппалалыларға айтарлықтай демеу болмақ. Әсіресе атаулы көмек көлемінің ұлғаятындығы көпшілікті қуантып отыр. Мәселен, Күмісалқа егері Арай Мырзакереева 6 баламен неде отыр. Кішісі 2-де болса, үлкені 17-ге келген. Жақсылықтан ешкідер үзбеген отбасы әлеуметтік көмек туралы естіп, көңілдері жайланды. Себебі отағасының тапқан азнаулақ табысымен балалардың мардымсыз жәрдемақсы ай сайынғы тамағымен отын судан аспайды. Жолдасым, нау, өзіміздің орталық ауруханада жүргізуші болып жұмыс істейді. Айлығы 50 мың теңге. Жолдасымның айлығы мен, менің жаңа жәрдемақым жетпей қалады шыны керек. Бір қыста 8-9 тонна отын, су, көмір жағамыз. Айна, мысалы, көмірді білесіздер 15 мың теңге. Сәуірдің бірінен бастап бұл отбасының ырыздығы артпақ. Егер бұған дейін жанұясының әр мүшесіне 4334 теңге төленіп келсе, бұдан былай әр балаға 20789 теңгеден беріледі. Демек, 6 баланың жәрдемақсы 124734 теңге болады. Бұған қоса отағасының айлық табысы қосылады. Осылайша тұрмысымыз біршама түзелер, дейді Арай. Көп балаларға төленетін жәрдемақсын, мысалы, барлық көп балалы аналар әрине қолдайды, қуаттайды. Бұл енді көп балалы аналарға үлкен көмек болады. Сондай жәрдемақыдан төлейтін болса. Ауданда арайсынды алтын құрсақты аналар атаулы әлеуметтік көмек көлемінің ұлғаятынына қуанып отыр. Тек уақытылы әрі сәтті жүзеге асса болғаны, дейді. Жалпы әлеуметтік қамқорлық аясында Кеген ауданында 200 отбасы демеу қаржыға ие болады. Яғни 1000-нан аса балаға жәрдемақы төленеді. Ботагөз Бейсенбай, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы, Кеген ауданынан. 1 сәуірден бастап Талдықорғандағы көп балалы аналар қоғамдық көлікте тегін жүретін болады. Бұл туралы қалалық әкімдік өкілдері мәлімдеді. Олардың ақпаратынша автобустарда тегін жүру үшін балалардың туу туралы куәлігін қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесіне өткізу керек. Жол жүру билетін, проездный билетті алу үшін Абай көшесі 241 мекемесінің 102 кабинетіне келіп алуларыңызға болады. Қазір шақарда 3000-нан аса көп балалы ана бар. Олар енді қоғамдық көлікте тегін жүретіндеріне қуанышты. Балалар да жолақысын төлемейді. Өткені Талдықорғанда бірнеше жылдан бері оқушылар мен студенттер автобустарда тегін жол жүру құқығына ие. Бұған жергілікті бюджеттен жыл сайын қаржы бөлініп тұрады. Таныштымыз. Рахмет. Жағдайын жасай берсін көп балалы аналардың. Таныштымыз әрине енді ол. Жақсылық қой біз үшін. Кішкентай болсын, үлкен көмек біз үшін. Рахмет. Жетісу телеарнасы ақпарат таратумен қоса қайырымдылық жобаларға да қолдап қуаттайды. Осыған дейін арнамыз талай науқастың шетелде тегін емделуіне жағдай жасады. Облыс тұрғындарының кейбірі тіпті оңтүстік Кореяға барып, күрделі оталар жасатып келді. Олардың қазіргі жағдайы қалай екен, тілшімізден білейік. Зуляр Зейналов 4 жасында ми инфарктісін алып, денесі жартылай жансызданып қалған. Шешесі жалғыз басты. 5 баласын бір өзі асырап отырған ана үшін Зулярды емдету қиынға соқты. Жылдар бойы тығырықтан шығар жол іздеп, шарқ ұрған анаға Жетісу телеарнасының шапағаты тиді. Оңтүстік Кореяда тегін ота жасату жайлы хабардандыруды естіп, құжат тапсырған. Нәтижесінде жалғыз басты ананың жағдайы ескеріліп, жолдамаға ие болды.
провела операцию очень успешно. Біз жетсу телеарнасымен 4 жылдан бері тығыз қарым-қатынас орнаттық. Олар бізге ақпараттық қолдау көрсетеді. 3 жыл бұрын біздің клиниканың қайырымдылық шарасы бойынша Зулияр деген кішкентай балаға ота жасалды. Барлығы сәтімен өтті. Қазір байқағанымыздай оң өзгерістер бар. Қазір Зуляр 13 жаста. Мектептегі оқу үлгерімімен және спорттағы жетістіктерімен қуантып жүр. Суда жүзуден өңірлік чемпионатта жеңімпаз атанды. Анасының айтуынша баласы жан-жақты дамып келеді. На будущий планы продолжать плавание. Алдағы уақытта да осы суда жүзу спортымен шұғылдана бермекпіз. Жоғары нәтиже көрсетіп, республикалық сайыстарға қатыссақ дейміз. Мұнан соң әлемдік аренада Қазақстанның абыройын асқақтату біздің басты мақсатымыз. Жетсу телеарнасының қызметкерлері оңтүстік Кореяда 5 жылдан бері Зулярдан басқа өңіріміздегі бірқатар азаматқа ота жасағанына куә болды. Олар шетелдегі медицинаның мүмкіндіктерімен танысып, ақпарат таратып отырды. Корея Vision Tour деген фирмаменен келісім шарт алқы жұмыс жасап атырмыз. Әлі күнге дейін біздің жұмысымыз жалғасуда. 2014 жылы күз айында Жамбыл ауданының Ұзынағаш ауылының тұрғыны сол кісінің жүрегіне ота жасалды, күрделі ота жасалды. Тегін жолы бәрі сол Корея медициналық жаңағы орталығының мамандары өздері төледі. Жол ақысын бәрін бізге де тегін болды. Сол кісіге жасалған отаның біз куәсі болдық. Оңтүстік Корея медицинасы дамыған елдердің бірі. Бүгінде Қазақстан нарығында жұмыс істеп жатқан бұл елдің кейбір компаниялары Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасымен меморандум жасасқан. Келісім шартқа сәйкес жергілікті мамандарды Кореяда оқытып тәжірибе алмасады. Клиника Талгурган қалалық көпсалалы аурухана Hyundai Hospital Кореядан соны меморандум біз жаздық. Сол меморандум ішінде біздің үш специалист қазір Южна Кореяда жұмыс жасаватыр. Повышение квалификации деген это травматология мен ортопедия, хирургия. Былтыр облыстан оңтүстік Кореяда 23 адамға тегін ота жасалды. Оның барлығы сәтті шыққан. Мамандардың айтуынша биыл олардың санын 2 есеге арттыру көзделіп отыр. Бұдан бөлек шетелдің мамандары келіп, жетсулық дәрігерлермен тәжірибе бөліседі. Ал бұл жұмыстарға жетсу телеарнасы үнемі ақпаратты қолдау көрсете бермек. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Ғабит Қабдрахман, жетсу телеарнасы. Өңірімізде ұрлық қарлық өршіп барымташылар басынып барады. Пайыздық өлшеммен айтсақ, қылмыстың 64% кісі мүлкіне қол сұғу, яғни ұрлыққа қатысты. Былтыр мәселен 1300 бас мал ұрланып, биыл Талдықорғанның өзінде 60 пәтер мен жеке үй тоналған. Десек те 2018 жылдың қорытындысы бойынша облыста жалпы қылмыс саны қысқартылыпты. Бұл туралы Жетісудың бас полицейі халықпен кездесуінде айтты. Қай қылмыста халық көп шоғырланған аймақтарда болады. Сондықтан да облыстағы ұрлыққа қатысты қылмыстың 60%-ға жуығы мегаполис маңында тіркелген. Қоғамдық орындарда кісі қалтасына қол сұғу, автобустарда әмиян, ұялы телефон ұрлау фактілері басым. Айтар болсақ, Қарасай, Талғар, Еңбекшіқазақ, Іле және Жамбыл аудандары мен Талдықорған қаласында көбейіп тұр. Десе де тәртіп сақшыларының күшімен былтырдан бері өңірде қылмыс кемеген. Жан-жақты қолданылған амалдармен 6500 ұрлық ашылды. Бұл қылмыстың 300-ы өткен жылы жасалған. Баугеспелікті кәсіп еткен 5000-ға тарта адам қылмыстық жауапқа тартылды. Ұрлыққа қарсы күрес күшейтілгенмен статистиканың сөзі бөлек. Үй тонау әлі тыйылмай тұр. Бүгінде әрбір 4-ші ұрлық пәтер немесе жеке үйлерді тонауға қатысты. Былтыр ұрлық саны 958 болса, биыл 2,5 айда 518-ге жетіпті. Сарапшылардың пікірінше, ұрылар көп жағдайда үйге терезеден немесе балконнан түседі. Сондай-ақ құлыпты бұзып та, кілт жасап алып та кіреді. Үй тонау фактісінің 90%-дан астамы жер үйлерді тіркеледі. Салыстырмалы түрде айтсақ, үй ұрлығының 43-ы пәтерлерге, 475-і жекеменшік үйлерге қатысты. Өйткені қаперсіз үй иелері дүние мүлкін қараусыз қалдырып кетеді. Ал бұл ұрыларға қолайлы. Өңіріміз аграрлы аймақ, сондықтан қарапайым жұрт көбіне мал бағумен жан бағады. Қыста аяздан, жазда ит құстан қорған төрт түлігінен қарап отырбақ айырылып қалатындар көп. Не қорасынан, не жайылымнан басып алып кетеді. Мұндай жағдай Ескелді, Қаратал, Кербұлақ ауданында жиі болып тұрады. Статистиканы сөйлетсек, былтыр 1300 мал ұрлығы болып, соның 44% ашылған. Полиция қызметкерлерінің жұмылуымен 147 мал ұрлығын жасаған 71 барымташы топ ұсталыпты. Әйткенмен дәл осы мал ұрлығы өршіп тұр.
жолын кесудің амалығандай, жалпы қылмысты азайтуда өңірде нендей амалдар қарастырылып жатыр. Залдан бөлек, тікелей эфирден сұрақ қойған тұрғындарға жауап былай болды. 5 жыл бұрын Талдықорғанның өзінде 24 ақ бейне камера болған. Бүгінгі күні 871 бар. Биыл облыста тағы 300 камера қоймақпыз. Оның басым бөлігін ел жазда көп жиналатын Қапшағай қаласына әлеміз. Кездесуде облыс тұрғындары әлеуметтік желі арқылы да жасөспірімдер арасындағы қылмыс, қоғамдық тәртіпті сақтау, жер мәселесіне қатысты сауалдарын қойды. Мұрат Жәлелұлы әр сұрақ бойынша жауапты тұлғаларға тапсырма беріп, орындалуын өзі қадағалауға уәде берді. Жиын соңында ведомство басшысы құқық қорғау жүйесінің жұмысын жетілдіруде барынша қолдау көрсеткен тұрғындарға алғысын айтты. Қоғамда тәртіп орнатып, азаматтардың қауіпсіздігін сақтауда ерен еңбек еткен бірнеше полиция қызметкерлерін марапаттады. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Әсет Дүйсенбек, Жетсу телеарнасы. Өңірде мемлекеттік қызмет саласын цифрландыру қарқын алып келеді. Өткен жылы облыста 12 миллионнан аса мемлекеттік қызмет түрі көрсетіліпті. Оның 64% электронды түрде іске асқан. Ал 2020 жылға дейін көрсеткішті 100%-ға жеткізу көзделіп отыр. Бүгін Жетісу адалдық алаңы жобасының кеңсесінде осы бағытқа атқарылар жұмыстар талқыланды. Әр аудан қаладан келген халыққа қызмет көрсету орталығының мамандарына онлайн қызметтің маңыздылығы түсіндірілді. Тұрғындардың мекеме лерге сабылмай-ақ портал арқылы қызмет алуға үйрету қажеттігі айтылды. Жалпы елімізде 700-ден аса мемлекеттік қызмет түрі болса, Алматы облысында соның 422-сі көрсетіледі. Мына өткізіліп жатқан барлық шаралардың бірі сол мына электронды көрсетілетін мемлекеттік қызмет түрлерін ұлғайту, оның ең бірден бір астары мына халықтың цифрлық сауаттылығын арттыру сәйкесінше тұрғындарымыз мына қызметтерді тек электронды форматта алуға дағдыландыру мәселелерін қарастыру болып табылады. Енді бүгінгі күнде заман талабына сәйкес мына біздің азаматтар, қоғам мүшелері көбіне мемлекеттік қызметтерлерін халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы алып жатыр. Өңірімізде өткен жылы медиаторлар көмегімен 1000-ға жуық даудамай оңынан шешіліп, тараптар өзара ымыраға келген. Бұл туралы облыс орталығында өткен қоғамдық келісім аналар кеңесі этномәдени бірлестіктердің және жастар ұйымының қызметкерлері медиацияның рөлі атты семинарда айтылды. Онда жаңа сипаттағы бітімгерлік қызметі кеңінен сөз болды. Қатысушылар медиаторлар жұмысының белсенділігін арттыру, татуластырудың тиімді тәсілдерін жетілдіру жолдарын ортаға салды. Сонымен қатар саладағы өзекті мәселелер мен ұсыныстар талқыланып, сарапшылар өзара тәжірибе алмасты. Айта кетсек, қазір өңірде 24 кәсіби және 272 кәсіби емес медиатор жұмыс істейді. Жергілікті атқару органдарларда осы институт медиацияны ары қарай дамытуға жұмыс істейді. Ол міндеттеріне кіріп тұрса, міндеттермегендіктен олар келсе ғана медиатор ретінде тіркейді, келмесе олар іздеп насихаттамайды. Сондықтан мен ойлаймын, осы институт, медиация институтын дамыту үшін бүкіл мемлекеттік органдар бірігіп, сонда ғана бір осы мақсатқа жетеміз деп ойлаймын. Әлемде болып жатқан соңғы жаңалықтармен таныс болыңыздар. Кезек жаһан жаңалықтар топтамасында. Африкада Идай дауылынан 446 адам қаза тауып, 3 миллионнан аса тұрғын зардап шеккен. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеді. Сонымен қатар, табиғи апаттан елде тырысқақ ауруы тарай бастаған. Қазіргі таңда тұрғындар лагерлерге орналастырып жатыр. Алайда оларға құтқарушылар су жеткізе алмай әлек, тіпті дерттің алдын алу қиынға түсіп отыр дейді үкімет басшылары. Ал Қытайдың батыс бөлігінде қуатты жер сілкінісі болды. 5 балдық жер асты дүмпуі Маня елді мекенінде қатты сезілген, оның тереңдігі 9 шақырымға дейін жеткен екен. Табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Катарда ұлттық мұражай бой көтерді. Ерекше сәулет туындысы табиғат пен мәдениетке арналған, жалпы аумағы 52 шаршы метр шамасында. Онда ұлттық салт-дәстүр елдің тарихынан сыр шертетін түрлі бөлмелер бар. Бұл өнер туындысының авторы француздық Жан Нувель деген сәулетші. Ол орталықтың алдағы уақытта ел символына айналатынына сенімді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы.
латын қарпіне көшудің тиімді тұстары көп. Біріншіден, қазіргі жат дыбыстардың таңбалайтын әріптерді қысқарып, сол арқылы қазақ тілінің табиғи таза қалпын сақтап қаламыз. Екіншіден, қазақ тілінің халықаралық дәрежеге шығуына жол ашады. Одан кейін дамыған елдердің қатарына қосылуға мүмкіндік тумақ. Бұл туралы бүгін тіл басқармасында өткен латын әліпбиіне көшудің тиімділігі атты облыстық семинарда айтылды. Басқосуда Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының ғалымдары келді. Олар мемлекеттік мекеме өкілдеріне латын әліпбиінің маңыздылығын түсіндіріп, кезең-кезеңмен көшудің жолдарын айтып берді. Рау болды, Ақтөбе болды, Талдырынға кеп атырмыз. Көп деген өңірлерін аралап, осы латын графикасына көшудің маңызы, және оны оқытқан кезде қандай нәрсеге мән беру керек, дұрыс емлені түсіндірген кезде қандай нәрсеге мән беру керек, терминдерді өзіміздің қазақ тіліне бейімдеген кезде, халықаралық атауларды бейімдеген кезде, не нәрсеге мән беру керек, қазақ болмыстан ажырамаудың тұстарын мүмкіндігінше дәлелдеп, соны көрсетуге тырысамыз. Биыл Талдықорғанда республикалық жас ұстаздардың жазғы лагері ұйымдастырылады. Маусым айында өтетін шараға еліміздің әр өңірінен жас мұғалімдер шақыртылып, тегін оқыту курсынан өтпек. Төрт күнге созылатын семинар барысында олар білікті педагогтардан дәріс алып, өзара тәжірибе алмасады. Сонымен қатар шетелден де мамандар алдырылып, балаларды оқытудың тиімді тәсілдерін үйретпек. Бұл жөнінде білім және ғылым қызметкерлері кәсіподақ ұйымдарының басқосуында айтылды. Біздің күшіміз бірлікте атты облыстық форумда ұйым төрағасы Әбдіқадыров былтыр атқарылған жұмыстарды қорытындылады. Сонымен қатар осы жылы жүзеге асатын бірнеше жоба жоспарлармен де бөлісті. Ең бастысы ұстаздардың мәртебесін көтеруге күш саламыз дейді. Қазірдің өзінде жоғарғы жаққа ұсыныстар жолданып, тиісті заңнама толықтырылып жатыр. Сондықтан бұл жиында түрлі ой-пікірлер айтылды. Біздің елімізде ұстаздарға көптеген нәрселер жасалынып жатыр мемлекет тарапынан. 100 мектеп, 100 аурухана салынып жатыр, жаңа дипломмен село деп жатырмыз, мұғалімдердің еңбекақысын, жаңа төменгі еңбекақы алатындардың олардың барлығын шілдеден жаңағы үйін айын ауыстырып жатыр, жаңа студенттерге тағы сол сияқты көптеген әлеуметтік жағдайлар жасалынып жатыр. Сонымен қатар форумда облыс орталығынан ұстаздар үйін салу туралы бастама көтерілді. Онда педагогтар өзара тәжірибе алмасып, біліктілігін жетілдіретін болады. Оқыту курстарында да соның базасында ұйымдастырылмақ. Бұл әсіресе жас мамандар үшін оңтайлы дейді жиында бас қосқандар. Сондықтан кәсіподақ ұйымдарының бұл форумында осы секілді көптеген мәселе көтерілді. Кәсіподақ бүгінгі рөлі өте жоғары. Ол өзінің келісімі шартменен, башменен ұжымның ортасындағы алтын көпір болып саналады. Егер де әр ұжымда бірлік, тірлік болса, жаңағы әр мәселені өз орасында шешіп отыратын болса, ол жұмыс талдыға басады деп ойлаймыз. Биыл өңірде 1,5 мыңға жуық жас бизнес бастау жобасы арқылы оқытылады. Ол өз кезегінде екі қолға бір күрек іздеп жүрген жас буынды еңбекпен қамтуға бағытталмақ. Сондай-ақ тағы 1,270 жастар практикасы арқылы жұмысқа орналасады. Жыл иелеріне жасалар мүмкіндіктер мен жоба жоспарлар облыстық жастар ісі жөніндегі кеңес отырысында талқыланды. Аймақтардан келген 20 ресурстық орталықтың өкілдері алда атқарылар шаруалармен бөлісті. Ең бастысы өңірімізде еріктілер қатары ұлғайғалы отыр. Тиісінше елбасы тапсырмасына сәйкес оларға берілетін шәкіртақы көлемі 30% артпақ. Былтыр 2018 жылы еріктілер жұмысын жандандыру аясында мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс аясында жоба іске асырған болатын. Сол жоба іске асырған негізде біз мобильді приложениені іске асырдық. Ол жерде жаңағыдай әрбір еріктілер тіркеледі, қандай жұмыстар бар, қандай бағыттар бар, қандай жобалар бар, сол iOS және Android негізінде тіркеліп, өз сол жерде қазір тіркеліп жатыр. Осы жоба негізінде біз қазіргі таңда жастарды тіркеп, облыс деңгейінде жастардың еріктілер санын көбейтіп жатырмыз. Сарқан ауданы Көктерек ауылында бокстан жасөспірімдер арасында халықаралық жарыс басталды. Оған Өзбекстан мен Қырғызстаннан және еліміздің 6 облысынан 150 былғары қолғап шебер келіп, өз арасындағы мықтыларды анықтап жатыр. Көктерек ауылында боксшылар бәсекесі тұңғыш рет өтіп отыр. Сонымен қатар бұл өңірде халықаралық деңгейде жалауын желбіреткен алғашқы турнир. Осы себепті жергілікті мамандар жарыстың ашылу рәсімін есе қаларлықтай етіп ерекше ұйымдастыруға тырысты. Салтанатты шара барысында боксшылар ел алдынан сап түзеп өтіп жиын алаңына келді. Онда ақсақалдар мен спорт ардагерлері жарысқа қатысушыларға сәттілік тілеп баталарын берді. Алда көптеген жоспарларымыз бар, әлі талай осы жарысымызды үлкен жаңағы календарьмен жыл сайын өткізіп тұратын жарыс жасауға
тұрсамыз. Шағайда жатқан ауыл болғандықтан бізге ең басты қолымыздан кеп тұрған ол спорт. Спорт болғаннан кейін осы жастарымызды спорт шағынан елге танысақ, осы Қазақстанымыздың болашағы жастар ғой. Сол болашағымыз осы ауылдың ішінен шықса екен. Біздің ауылдың жастары да осы Қазақстан болашағына атсалысса екен деген ойымыз бар. Жарыстың салтанатты ашылуынан соң боксшылар шаршы алаңда бақ сынады. Бұл қатарда қырғызстандық былғары қолғап шеберлері де бар. Айырғалпақты ағайын қазақ жеріне алғаш рет келіп отыр екен. Бапкерлерінің айтуынша, үш алтын медаль алу жоспарларында бар. Біз Қырғызстаннан 13 адам келдік. Екеуі жаттықтырушы, 11-і жарысқа қатысушы. Осы турнирге шақырту алғанымызды қуандық. Өйткені Қазақстан бокс мектебімен қазір әлем елдері санасады. Сондықтан шәкірттеріміздің жергілікті боксшылармен жұдырықтасып, тәжірибе жинаса деген мақсатымыз бар. Бұл жарыста облыстық жасөспірімдер құрамасының мүшелері де қатысып жатыр. Олар Атбасар қаласында өтетін Қазақстан чемпионаты алдындағы дайындығын осы турнирде пысықтап алмақ. Солардың бірі Досжан Тілеухан. Көктерек ауылының тумасы 50 келі салмақта бақ сынайды. Жанкүйерлерім алдында аян қалмаспын дейді жас боксшы. Негізгі мақсатым олимпиада чемпионы Геннадий Головкин ағам сияқты Қазақстан туын желбіретіп жүрген келеді. Ол үшін тер төгеміз, сол кісілер сияқты алдыға мақсат қойып сол мақсатқа жетуге тырысамыз бәріміз. Бұл жарыс ертең аяқталады. Турнир қорытындысы бойынша 16 салмақ дәрежесінде жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталып, арнайы сыйлықтармен марапатталады. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдрахманов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.